Жаңа лицей мектебі құрылысы аяқталмай қалған оқу орталығының қатарында салынып жатқаны белгілі. Сондықтан бұл мәселе жалпы тұрғындарды да атқарушы билік пен өкілетті орган өкілдерін алаңдатып отырғаны белгілі. Оның үстіне әлі қолданысқа берілмеген ғимараттың сыртқы қабырғасында пайда болған ылғалды дақтар да сұрақ тудырды. Вчера был разговор, по-моему, вот поэтому, да, вот это... Нет, она какие? Не только поэтому, наверное, везде есть, потому что, видишь, стенки. А даже здесь же у нас как? Мы... Нет, ну вы же понимаете, это все проектные решения, о которых мы сказать не можем. Если вопросы эти рассматривать, это такая бюрократия. Нет, это понятно, но просто... Нет, ну мы решили, что... Нет, бюрократия понятна, молодой человек. Вы вчера сказали, что вы это будете делать. Правильно? Вы сказали, что вы говорите, что вы сказали, это будете делать. Нет, а проекты, что я вам объясняю. Я тоже бывает делаю, меня также загрузят, независимо от проекта. Поэтому все это мы знаем. Надо обязательно сделать. Нет, сливы уже сегодня готовы будут. Еще вопросы. Жоба жобамен, ал іс жүзінде су ағарлар керек және мердігерлер оны жасапты қойғанын түсіндік. Халық қалалары ашықты жарқын асханаға көңілдері толды. Әрине оқу жылының басталуы жақындағандықтан мектептің жабдықталу жөнінде мәслихат хатшысы Болат Құсбеков сұрақ қойды. Оснащение все уже есть. Оснащение все есть. Да. Ну, компьютеры здесь у нас по это, станки, все, все здесь. Уже все полностью. Уже по классам распределены. У нас где-то на субботу, воскресенье последнее спортивный инвентарь приходит. Бойылары жарқын спортзалда депутаттарға ұнады. Оның үстіне мұнда жарыстарды тамашалауға келген жанкүйер үшінде орындар қарастырылған екен. Мәжіліс залы кеңде жарық және керекті оқулықтар да жеткізіліп, оқушыларды күтіп дайын тұрғанын көрдік. Ол жағына да депутаттар ризашылықтарын білдірді. Ал сыныптар оқушыларды қабылдауға дайын деуге болады. Тақталар мен парталардың барлығы орналастырылыпты. 25 000 кітапқа арналған кітапхана кітап сүрелеріне толы. Және депутат Татьяна Шмидт ауыр кітаптардан сүрелердің майысып қалуы мүмкін деген күмәнін айтты. Жалпы халық қалаулылары құрылыстың барысына риза екендерін білдірді. Шығарда топтасып суретке де түсті. Құрылысшылар болса соңғы жұмыстарын атқаруда. Жылыжай қоршалып, мектепті маңайы абаттандырылды. 1200 балаға арналған мемлекеттік тілде сабақ беретін жаңа білім ордасына қазіргі күні мұғалімдер құрамы мен оқушыларды қабылдау қарқынды жүруде.